Salamansыздар ма, бүгін біз 162-ші сабақпен танысатын боламыз. Бірінші тапсырма, яғни өрнектерін мәнін тап, жауаптарын өз суретімен қойып, қандай мақал жазылғанын анықта дейді. Яғни мен бұл жерде есептің шығатуы жолын түсіндіріп беремін, және мұның өз суретімен өзін орналастырып, және қандай мақал шыққанын анықтап аласыңдар. Біріншісінде қандай жолды қолданамыз, яғни мына есептің шығатуы үшін 230 секунд дейді. Яғни бұл жерде 230 секундты біз минутқа айналдырып алсақ болады. 230-ды бөлеміз 60-қа. Бұның ішінде үшеуі бар, 180 болады. Азайтсақ 0, 13-тен 8 азайтсақ 5, мынау 0 болады. Бір қалдық қой. Демек 50 қалдық қалды. Бұл қалдық секунд деп есептелінеді. Сонда бүтін, яғни минут деп есептелінеді. Қалған қалдығы секунд деп есептелінеді. Сонда бұл жерде қалғаны 3 минут 50 секунд болып тұр. Мына 230 секунд дегеніміз. Одан кейін тағы сондай екен. 3 минут 50 секунд. Яғни мына берілген жазып отырмыз. Енді бұл екеуін қосамыз. 3 минутқа 3 минут қоссақ 6 минут. 50-ге 50 қоссақ 100 секунд. Ал енді 100 секундтың ішінде 1 минут бар. Яғни 60 бар ғой 100-тің ішінде. Сол 60-ты мына 6 минутқа қосамыз 1 минут деп. 60 секундты. Сонда бұл 7 минут болады. Ал енді мына 100-ден 60 алып тастадық, 40 секунд қалды. Демек, 7 минут 40 секунд деген жауап анықталды біріншісінде. Екіншісін орындаймыз. Екіншісінде 180 секундты 5-ке көбейтеміз. 180-ді көбейтсек 5-ке 500, 400, 900 секунд шығады. 900 секунд деп айтылады бұл. 900 секундты минутқа айналдырып есептейміз, ол үшін 60-қа бөлеміз. 900-ді 60-қа бөлсек, яғни 15 минут болады. Бұл 15 минут екен. 900 секунд, я болмаса 15 минут деп айтсақ болады. Міне, одан кейінгісі 9 минут 20 секундтан азайтамыз 210 секундына. Бұл жерде екі жолы бар. 9 минут 20 секундтан мына 210 секунд дегенді минутқа айналдырамыз. Я болмаса, мына жерді толығымен секундқа айналдырып тастаймыз. Ең оңайы бұл жерде секундқа айналдырып аламыз. Мына 9 минут 20 секунд дегенді. Ол үшін 9-ды көбейтеміз 60-қа. Оған қосамыз 20-ны. Сонда мынау секундқа айналады. 9-ды 60-қа көбейтсек, 540, мынамен 560 болады. Енді 560-тан 210-ды азайтып тастаймыз. 560 азайған 210 деп аламыз. 0 болады, 5 болады, мына жерде 3 болады. 350 шығады екен. Демек 350 секунд болады. 350 секунд деп айтсақ болады. Астына жазамыз 350 секунд. Енді бұны минутпен өрнектеуге болады. Ол үшін 60-қа бөлеміз. Бұның ішінде қанша 60 бар? 5-еуі бар. 300 шығады. Мына жерде 50 қалдық қалады. 50 қалдығымыз секунд болады. Сонда 5 минут. 5 минут 50 секунд болады. Жауабы 5 минут 50 секунд шығады екен. Келесі 4 минут 40 секундты 7-ге бөлеміз. Бұл жерде яғни не минут түрінде, не секунд түрінде өрнектеуіміз керек, бір ретке келу керек. Мына жерде 2 әр минут, әр секунд тұр. Бұл жерде 7-ге бөле алмаймыз, сондықтан секундқа айналдырып аламыз. 4 минут деген сөз секундқа айналдыру үшін 4-ті 60-ға көбейтеміз. 240 шығады. 240 оған қосамыз 40-ты. Сонда 280 шығады. Бұл 280-ді бөлеміз 7-ге, мына 7-ге. Сол кезде 4, мынау 28, 0 болады, мынау 0, мынаға келіп түседі, сонда 40. Демек 40 секунд шығады екен міне. 40 секунд. Осы жерден өз суретімен айтылған шартты орындайсыңдар. Келесі. Сөйлемді оқы, сен өзіңе таныс емес қандай өлшем бірлікті байқадың. Қараңдар мына жерде. 8-ші ғасырдан бастап, 9-ші ғасырдың ортасына дейін Әл-Мансур халиф Бағдат жерінде ішінде телескоп пен кітапханасы бар даналық үйін ашады дейді. Оған ғалымдарды жинайды. Бұл жерде бізге бір кішкене мынадай рим цифры деп айтатынын, яғни мынау 10-ды білдіреді, мынау 1-ді білдіреді. Бұл жер жалпы 9 деп айтылады. Мына 10-ның алдында 1 тұрса 9 деп айтамыз. Мынау V-ға ұқсас, яғни латынша 5-ті білдіреді, мына 3 сызық 3 деген санды білдіреді. 5-ке 3-ті қоссақ 8, яғни 18-ші ғасыр деген сөз. Бұл жерде енді бізде ғасыр деген, яғни жаңа ұғым беріліп тұр. Ғасыр уақыттың үлкен өлшем бірлігі екен. Яғни бір ғасырымыз 100
жылға тең екен. Бір ғасырымыз есте сақтаңдар 100 жыл. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмада сол сұрақтарға жауап бер. Қай ағаштар 2 ғасырдан артық тіршілік етеді? Ең аз тіршілік ететін ағаштарды ата дейді. Қараңдар, 500 жыл, 500 жыл, яғни 100 жылымыз 1 ғасыр екен. Демек 500 жылымыз қанша ғасыр болады? Ол үшін 500-ді бөлеміз 100-ге. Сонда шығады бүтін 5. 5 ғасыр. Демек ол жерде 5 ғасыр екен. 300 жыл 100-ге бөлсек 3 шығады. 3 ғасыр. 500 жыл тағы да бұны жазып қойсақ 5 ғасыр. Енді мына жерде 150 жыл деп тұр. 150-ді біз 100-ге бөлеміз. Сонда не шығады білесіңдер ма? 1 бүтін шығады. Ол 1 ғасыр деп айтамыз. 50 қалды қалады. Ол 50 жыл деп айтып қоя саламыз. 1 ғасыр 50 жыл. Жетпесе, яғни қалдығын осылай жазу болады. 80 жыл. 80 жыл дегеніміз, яғни 1 ғасырға жетпейді. Бұл өзі ойынша қалады. 80 жыл деп қалдырылады. Енді осы жерден ең азын айтамыз. Ең азы шетен. Одан кейін кім екен? Одан кейін қайың. Одан кейін көк терек, яғни 3 ғасыр өмір сүреді екен. Одан кейінше, одан кейін жөке мен шырша екен. Екеуі де 5 ғасырдан өмір сүреді екен. Ең ұзақ өмір сүретін ағаштар. Көріңдер ғой, келесі салыстыру дейді, яғни салыстыру беріпті. Уақытқа байланысты 2 жыл 4 ай дейді. 1 жылымыз, яғни 24 ай, 12 ай, 12 ай. 2 жылымыз, демек 24 болады. 24-ке 4-ті қосамыз, яғни 24 ай болды ғой мына жерде. Оған 4 қоссақ, жалпы 28 болады. 28 ай үлкен бола ма? 32 ай үлкен бола ма? Әлбетте 32 ай үлкен. Міне. Келесі 658 жыл үлкен ба? 7 ғасыр 1 жыл үлкен ба? 7 ғасыр дегеніміз 1 ғасырымыз 100-ге тең. Демек 7-ні 100-ге көбейтеміз. Сонда 700 жыл болады. Оған мына 1-ді қосамыз, 701 болады. 701 жыл үлкен бола ма? Жоқ, 658 жыл үлкен бола ма? Әлбетте 7 ғасыр 1 жылымыз үлкен болады. 5 ғасыр 42 жыл үлкен ба? Жоқ, 54 жыл үлкен ба? 5 ғасыр дегеніміз 5 дана 100 деген сөз. Ол 542. Мына 42-ні қоссақ 542 болады. Ал мына жерде 54 жыл. Әлбетте мына яғы үлкен. 1 ғасырымыз 100 жыл. Мына жерде 5-еуі бар сондайдан. Келесі 6 минут 15 секунд пен 385 секундты салыстырамыз. 6 минутты секунд айналдырып аламыз. 60-ты көбейтеміз 6-ға. 360 шығады. 360-ға 15-ті қосамыз. 375 шығады. 375 үлкен ба? 385 үлкен ба? Әлбетте 385 үлкен. Келесі 1 жыл 12 тәулік. 1 жыл 12 тәулік. 1 жылда қанша тәулік бар? Қанша күн бар? 365 күн бар. Демек, 1 жылдың өзінде 365 күн бар. Оған 12 күнді қоссақ, тәулікті қоссақ. Бұл 377 күн болады. Демек, 377 күн үлкен 345 күннен, яғни тәуліктен. 128 сағат үлкен ба? Жоқ, 5 тәулік, 12 сағат үлкен ба? Мынаны сағат қайналдырып аламыз. 1 тәулікте 24 сағат бар. Демек, 24-ті көбейтеміз 5-ке. 20 болады, 0 түсет, 10 болады, ана 1 мен 11, 110 шығады екен. 5, 20, 0, 2 екен, сонда 12 болады, 120 шығады. 120-ға 12-ні қоссақ, 132. 132 үлкен ба? Жоқ, 128 үлкен ба? Әлбетте, 132 үлкен, 10 жақ үлкен. Келесі, 3 тәулік, 5 сағат пен 80 минутты, 80 сағатты. 3 тәулік дегеніміз, яғни 3 дана 24 сағат деген сөз. Ол дегеніміз 3-24-іміз 60-72 болады. Ол 72 сағатқа 5-ті қоссақ 77 болады. Мына жерде 77 сағат бар, мына жерде 80 сағат бар. Демек 80 үлкен. Мына жерде 245 секунд, мына 4 минут деген секунд айналдырсақ 4 көбейту 60 болады. Ол 240 шығады, 240-қа 40-ты қоссақ 280 болады. Мына жақта 280 секунд бар, мына жақта 245 секунд бар. Демек, оң жағы үлкен болады. Түсінікті ғой. Келесі, Астанадағы этноауыл ұлттық мәдени кешеніне бірнеше күні, бірінші күні екен, бірінші күні 150 турист, екінші күні одан 57 турист кем келді дейді.
Al üçüncü günü birinci және екінші күндері қанша болса сонша турист келді. Этно ауыл ұлттық мәдени кешенінен үш күнде барлығы неше турист келді дейді. Ол үшін есеп құрастырамыз. Бірінші күн қанша келді дейді? 150 қосылған. Екінші күн одан 57-ге аз келді дейді. Демек 150-ден азайтамыз 57-ні. Үшінші күні мына екеуінің қосындысы келді дейді. Демек дәл осыны тағы жазып шығамыз деген сөз. 150 қосылған 150 азайған 57. Яғни осы екеуінің қосындысы деп тұр ғой. Сондықтан мына жерді қайталадық. Енді жалпы есептейміз. 150 150-ні қосамын мына екеуін. Орта тек қана плюс болғандықтан мына екеуін. Бұл екеуінен 300 шығады. Қосылған 150-ден 57-ні азайтсам 93 шығады. 93-тен екеуі бар. Мына жақта да 93 бар. Мына жақта да 93 бар. Бұл екеуі 186. Енді екеуіні қоссақ 486. Жалпы 486 турист келіпті. Келесі тапсырмаға көшеміз. Кезектегі. Бұл тапсырмада шеберлер ауылында 60 қол өнер шебері ағаштан ал олардың үштен бір бөлігін құрайтын шебер металдан қалай бұйым жасайтынын көрсетті дейді. Ал металдан бұйым жасайтын шеберлерге қарағанда ал енді металдан бұйым жасайтын шеберлерге қарағанда 32-сі артық шебер киізден бұйым жасап көрсетті. Барлығы неше шебер өз өнерлерін көрсетті дейді. Ал енді бұл жерде, яғни шеберлер ауылында 60 қолөнер шебері ағаштан, яғни 60-ы міне, 60, барлығын сұрап тұр ғой, сондықтан 60 қолөнер шебері ағаштан жасағандар 60 болды. Ал олардың үштен бір бөлігін құрайтын шебер металдан қалай бұйым жасайтынын көрсетті. Яғни металдан жасайтын мына 60-тың үштен бір бөлігі екен. Демек 60-ты 3-ке бөліп, оны 1-ге көбейтеміз деген сөз. Бұл жерден 20 шығады. 60-ты 3-ке бөлсек 20, 1-ге көбейтсек 20 деген сөз. Енді дәл осы 20-дан 32-ге артып, кезден бұйым жасап көрсетті дейді. Демек 20 қосып 32 деп аламыз артық деген үшін. Және жалпы қосып шықтым соларның барын қосып шығамыз. Сонда 60-қа 20-ны қосамыз, мына жерде 20 қой. 80 болады, оған тағы 20 қосамыз, 100 болады, 32-ні қоссақ 132 болады. Жалпы 132 екен. Мына сұраққа жауап. Келесі. Бос орындар толтыр дейді. Яғни қиын емес мұнда. Жаңа орындаған сияқты 5 ғасырды 2-ге көбейтеміз. Сонда қанша жыл шығады деп сұрап тұр. 5 ғасыр дегеніміз 500 жыл. Оны 2-ге көбейтсек 1000 жыл болады. 1000 жыл. Түсінікті ғой. 8 ғасыр 10 жылды 9-ға бөлеміз. Яғни 8 ғасыр дегеніміз 800. Оған 10 жылды қоссақ 810 болады. Оны 9-ға бөлсек 90 жыл болады. Демек мына жерде 90 жыл екен. 4 ғасыр 50 жылға қосамыз 270 жылды. Қанша жыл болады дейді? 4 ғасыр 400 жыл, оған 50-ді қоссақ 450, 450-ге 270-ді қосамыз 720 шығады. 720 жыл. Келесі 2 жыл 45 тәуліктен азайтамыз 587 тәулікті. 2 жыл дегеніміз 365-тен 2 деген сөз. 2 көбейтеміз. 0, 12, 1 мен 13, 6, 7. 730 болады. 730-ға 45 тәулікті қосамыз. 45. 775 болады. Одан азайтамыз мына тәулікті. 587-ні. 15-15-тен 7-ні азайтсақ 8. Мына жерде 6 қалды. 16-дан 8 азайтсақ тағы 8. Мына жерде 6 қалды. 6-дан 5 азайтсақ 1. 188 тәулік шығады. Яғни мына есептердің барлығын өздерің қайтадан орындап шығыңдар. Кейбір жерлерін мен шығарту жолын анық көрсетіп отырмын. Бұлардың дұрыс еместігі енді сендерде өздерің анық орындап шығуларың керек. Мақсат, яғни бұл жерде дұрыс жауабын көрсетіп беру емес, қандай жолмен анықталады. Соны көрсету менің мақсатым. Сондықтан мына әрбірінің есептелу жолын толығымен өздерің қайталап шығыңдар. Түсіндіру үшін мен көрсетіп отырмын бұны. Келесі 5 сағат. Келесінде 5 сағат 20 минутты 4-ке бөлеміз дейді. Сонда қанша минут шығады дейді. 1 сағатта 60 минут бар. 5-ке көбейтеміз 300 минут болады. 300 минутқа 20-ны қоссақ 320 болады. 320-ны бөлеміз 4-ке. Сол кезде шығады 80. Яғни 80 минут болады екен. 3 минут 50 секундты 3-ке көбейтеміз. Сонда қанша секунд шығады деп тұр. Секундпен өрнектеніп тұр. 3 минут 50 секунд. 3 минутты секундқа айналдырамыз. 180
Yani 3'te 60 kobitiyemiz 180 şart. O an 50 basam 830 bolat. 830'da kobitiyemiz 3'ke. Sol kezde şart 690. Demek 690 sekund bolat eken. Kelesi hesap. Soraktağa cevap ver. Kanday janvar 1 kasırdan artık ömür süredi. Kanday janvar 2 kasırdan artık ömür süredi. Dep tur. Yani 1 kasırdan artık yani 2 kasırdan artık ömür süredi. Janvarlar atap çıkmamız gereken. Karayımız. 250 yıl degenimiz 2 kasır 50 yıl. Demek bu 2 kasırdan asa ömür artık ömür süredindir. Buna 2 kasır 11 yıl degen söz. Bu da 2 kasırdan artık. 80 yıl degenimiz 1 kasırga jetpeydi. 200 yıl degenimiz 2 kasır. 100 yıl degenimiz 1 kasır. Yani bizden soraklar cevap ver. Kanday janvar 1 kasırdan artık ömür süredi. 1 kasırdan artık süredin pilden başka barlığı 1 kasır. 1 kasırdan artık ömür süredi eken. Koldurun 1 kasır ömür süredi eken. Al Kızıl Teniz Kripsi 2 kasır deydi. Grenlandiya Kiti 2 kasır 11 yıl. Galapagos pasbakası 2 kasır 50 yıl ömür süredi eken. 2 kasırdan artık ömür süredin mınau 2. Al mınau 2 kasırdan özünde ömür süredi eken. Tümtü bolsa kelesi tapsırmağa köşemiz. Kelesi tapsırmada teңдеулер шеш дейді. Жай ғана теңдеу берілген. Теңдеулер қиын емес. Яғни, мына 2 көбейтінден орнына аламыз бірінші. 12-ні 6-ға көбейтеміз. 60, 12, 72. Мына көбейтінде 72 болады. Мына көбейту мына жаққа бөлу болып өтеді. Сонда x тең 72 бөлу 9 болады. X тең 8 болады. Демек, біріншісінің жауап 8. 8 9-ға көбейтсек 72, 12-ні 6-ға көбейтсек 72. Келесі мына екіні көбейтіп аламыз. 550, 250, 750, 775. Мына жерде 775 шығады. 775. Енді 775-тен азайтамыз 452-ні. Енді оны азайтсақ. Мынау 0, мынау 2, мынау 3. 320 шығады екен. Y тең 320. Яғни жай ғана теңдеу, тексеріп көресіңдер осы мен. 63-тен 0-ге көбейтсек, бұл 0 шығады. Y көбейтіп 63 дегеніміз, яғни 0-ді 63-ке бөлеміз деген сөз. Сонда Y-іміз тең болады 0. Яғни кез келген 0-ді кез келген санға бөлсек, 0 шығады деген сөз ғой. Келесі 1000-нан азайтамыз 680-ді, бұл кезде шығады қанша? 320. Енді A-ны табу үшін A тең 320 бөлінген 80. A тең 320-ны 80-ге бөлсек 4 шығады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Анасы алмаға, жанарға, шоғылаға көйлекті беру үшін қызыл, жасыл, сары түсті мата сатып алды. Алмаға алынған мата жасыл да, қызыл да емес, жанарға алынған алғаны жасыл емес, шоғылаға қандай түсті мата сатып алынды. Қыздардың әрқайсысы қандай түсті мата сатып алынды? Кесте құрып шығарып көрсет дейді. Кесте құрып шығар деп, кесте құратын болсақ, анасы алмаға, мына жерге алма деп жазайық. Алма. Одан кейін жанар. Одан кейін шоғыла. Кесте түземіз мұлайынан. Міне. Және бұлайынан. Енді мына жерде қандай түс дейді? Жасыл. Үстіне жазып қойып, жасыл Ж деп қойдым. Қызыл Қ. Сары С деп белгілеп қоямын. Енді мына жерде айтып тұр. Алмаға алынған мата жасыл да, қызыл да емес. Демек ол сары деген сөз. Алмаға сары. Міне, алманікі сары. Плюс от қойдым сары мен алмаға тиісті, міне көріп тұрсыңдар ғой. Кейінгісі жанарға алған жасыл емес. Жанарға жасыл емес. Жанардікі жасыл емес. Демек ол қызыл. Сары кетіп қалды ғой, уже қызыл қалды. Шоғылаға алған ол жасыл. Шоғылаға қандай түсті мата алды? Жасыл алды. Көрдіңдер ғой, иә? Алмаға алынған мата жасыл да, қызыл да емес. Жанарға алған жасыл емес. Шоғылаға қандай түсті мата алып сатып алынды дейді. Шоғылаға жасыл алынды. Жанарға қызыл алынды, алмаға сары алынды. Яғни бұл кесте түрінде осылай анықталады.